Хей, ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бүгін Зейло. Иә, достар, бүгін біздер көріп тұрғандарыңыздай 10 гадостьті ашатын боламыз. Және де одан не түсетінін көретін боламыз. Мен әлі вообще ашқан жоқпын, мына жақта дым скиндар да жоқ. Осы видео үшін мына 1000 копейка жинадым. Сол үшін давайте арнаға тіркеліп, лайктарыңызды басуды ұмытпаңыздар. Ал давайте ашып көреміз ба, не түседі екен деп. Давайте онда шай тамақтарыңызды әкеліп келіңіздер, ас болсын. Кеттік, онда ашып көреміз ба? Ал бірінші гадость кетті, ал. Тоғыз предмет, жарайды, жарайды. Так, ашадым, ашадым. Дым түспеді. Кредит КЦге 500 не қапты, кредит қапты. Мен деген осы скин ұнайды ше, осы скинді ағым келіп жүр ше. Осы скин түсіп кетсе, кайф болатын еді. Так, алғашқы гадостьті ашып біттік. Айтпақшы, достар, менде мынандай супер ультра ящикті келесі бөлімде ашатын боламын. Иә, достар, одан кейін не түскенін тағы да көрсететін боламын. Сол кезде не болады, күшті контенттер болады. Давайте сол үшін арнаға тіркелуді ұмытпаңыздар. Мына ящикті ашатын боламын, сол кезде не түскен қызық болады. Так, онда сегізіншісін ашайық. Ойбай, сегіз деппін, қанша еді? Екіншісін ашамыз. Ал тоғыз предмет, не түседі екен? Ойбай, шошып кеттік қой, ема. Ойбай деп өтірік реакцияны бере саламыз енді. Түк қорқынышты емес негізі. Тоғыз предмет. Айбый, Рико шықты ма? Дым түспеді. Так, мынау төртінші ашу онда. Давайте төртінші ашу. Тоғыз предмет. Ой, бірдеңке жанып, гаджет екен. Жанып тұр, достар, қараңдар. Не түседі екен? Ал давайте бір, екі, үш, кеттік. Басамыз. Керемет. Гаджет несі, екі гаджет түсті маған. Жарайды, онда кеттік, бесіншісін ашып көрейік. Суперсел, пожалуйста, берші. Өтінем, берші. Умоляю. Өтінем. Кеттік, ал бисмилля деп ашайық. Так, тоғыз предмет, тағы да не түсі? Ойбай, бұған қарағанда. Мә, зарядым өліп жатыр, достар. Зарядым өліп жатыр. Так, онда давайте бесіншісін емес, қаншасына келдік? Алтыншысына келдік па? Алтыншысын ашамыз ба? Кеттік, алтыншысын ашайық онда. Так, алтыншысы аштық. Тоғыз предмет, неге? Жеті жанып тұр, достар. Жеті жанып тұр, жеті жанып тұр. Демек, бізге қазір явно бір скин түседі. Кеттік. Аха. Аха, аха. Скин. Явно скин түсті ғой, иә? Керемет. Йо. Түк түскен жоқ маған. Невезучий ма? Кеттік онда, мынаны да ашып тастайық. Тоғыз, тоғыз предмет. Гаджет надо ғой осы. Бермеңдерші гаджет. Ой, ё-моё. Түк бермей жатыр. Суперсел что-то жылап жатқан сияқты. Жұмыртаулап жатқан сияқты. Тағы гаджет. Рахмет гаджетіңе, Суперсел. Тойдық гаджетке уже. Бір скиннан беріп жіберсең, керемет болар еді да, ей. Давайте. Сегізіншісін ашып жатырмын. Гаджет. Керемет. Гаджет, ё-моё. Неше гаджет алдық уже біз? Соңғысы, достар. Осыдан бірдеңке түспесе, ё. Давай енді түш. 11 предмет, ес. Явно бірдеңке түседі. Әні. Өтінем, өтінем, бір мықты нәрсе түсші. Жоқ, не мынау? Ай, блин. Пассивка. Сонда дым түспей ма, не? Төрт жанып тұр, төрт жанып тұр. Тағы гаджет түседі. Ема, гавс, ё-моё, гавс түсті. Бірақ скин 10 ящиктен. Ай, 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 ай. Чё там, достар, өлім ба? Опа, легендарный стардропты ашатын боламыз. Давайте, лайктарын басыңдар, кеттік. Ашамыз онда, кеттік, лайктарын басыңдар. Және бізге Астуға скин түседі. Жарайды. Мына жақта үшеу бар әлі, мен жинап қойған. Эпический, менде редкий. Соңғысы бізде сверхредкий. Жарайды. Тоқтаңдар, мына жақта да бізде көптеген сыйлықтар бар. Легендарный тағы да. Кеттік, ашамыз. Булға скин түседі. Тачдаун бул. Керемет, керемет. Так, бес гемімізді аламыз. Ранговый бойдың стардропын асып жібереміз. Охо. Жарайды, жарайды. Эпик. 100, короче, прокачать ететін. Мифический ашамыз, кеттік. 500 монета, жарайды. Ранговый бойдікін ашамыз. 250. Нормально, нормально. Стардроп. Редкий. Ал жоқ, эпик. Эпик. Ларри мен Лоридің несі түсіп жатыр, пин. Ал соңғы бізде стардропымыз. Аш жіберейік ал. 100 блин түсті. Жарайды, жарайды. Тоқтаңдар, менде, айтпақшы, екінші аккаунт. Так, міне, екінші аккаунтым. Бұл жақта деген 200 екен, 200 конфета бар екен. Давайте ашып тастайық оны да. Не түседі екен, не түседі екен? 9 предмет, дым түспеді. Керемет. Так, тағы да көрейік ал. Ойбай. Гаджет, рахмет. Рахмет, Суперсел. Гаджет, рахмет. Рахмет, рахмет. Сіздерге де осылай дым түспеген болса, гаджет түсе берген болса, лайктарыңызды басыңыздаршы. Қараңдаршы, мир Суперсел маған дым бермеді. Жадный ма? Жазып кетіңіздер комментке. Так, онда осымен видеоны аяқтаймыз ба? Или мына жақта тағы да бірдеңкелер бар ма? Я көріп жіберейін. Бронзовой лигаға түсіп, серебряный 600, короче, очко берді. Боевой карта берді. Жарайды, онда кеттік. 9 зат жиналып қапты. Давайте ашып тастайық онда. Ранговый бойдың мынандай заттарын ашып тастаймыз. Мифик! Және бізге Амберге скин түсті. Иә. Жарайды, жақсы. Кеттік, ашамыз. Так, иконка түсті. Нормально, нормально. Сверхредкий. Мынаны қараңыздар, бізге мынандай заттар берді. Білмеймін не екенін, ұмытып қалдым. Значок, мыначок берді, короче. Жарайды, зарядым өліп жатыр. Все, рахмет, алдық. Давайте, стардроп бар мына жақта, өзі шығып кете берді ғой. Стардропты ашып жібереміз. Сверхредкий. Мына жақта ранговый бойдікін ашып тастаймыз. Иконка. Эпик. Воронға пин 5 гем, и осымен аяқталды ғой деймін, иә. Иә, достар, осымен видеомыз аяқталды. Видео ұнаған болса, лайктарыңызды басыңыздар. Келесі видеода біз ультра ящикті ашатын боламыз. Сол кезде не түскенін көретін боласыздар. Сіздерге де гадостян дым түспей, не еді аты, гаджет түсе берген болса, лайктарыңызды басыңыздар. Ал басқаларына мынандай заттар түскен, иә. Эраға бұндайдың көбі түскен. Ал маған дым түспеді. Өкінішке орай, осы онда. Чао, достар, сау болыңыздар.